Аруларды шоу-бизнес әлемдегі басы бос, үйленбеген бойдағы жігіттердің жеке өмірі қатты қызықтырады. Елдің алдында өнер көрсетіп жүрген тарландар, әнші, актер, спортшысы бар барлығы қыздардың назарларында екені рас. Ендеше отбасын әлі құрмаған серілер кімдер? Толығырақ келесі бейнесюжетте. Олардың әр қадамын аңдыған жұрт көп, өйткені олар танымал жандар. Ел мақтаған жігітті қыз жақтаған демекші, сахнаның және кино, спорт саласында аты шыққан серілердің жеке өмірі қыз келіншектерге өте қызық. Бір қыз көрдім сүйетін дәл, жалғыз өзі жүр бақта, қосылуға ниетім бар, қалыңмалығым батпа. Бүгін отбасын құрмаған шоу-бизнес әлеміндегі басы бос жұлдыздар жайлы айтатын боламыз. Талай қыздың арманы болған тележүргізуші әрі актер Тәуекел Мүсілім отбасын құруға асықпай жүр. Ол 1988 жылы желтоқсанның 9-ында Алматы қаласында дүниеге келді. Кішкентай кезінен Тәуекел спортқа жақын болып өсті. Актер жүзумен және күреспен айналысқан. Осы уақытқа дейін бірнеше телехабарларды жүргізіп, көптеген отандық фильмдермен қатар телехикаяларға түсіп, талай арулардың жүрегін жаулаған серінің әлі күнге дейін басы бос. Сенің жалғыз жүрегім, менің жалғыз жүрегім, екі жүрек бір соғар, болар ма алда бір өмір. Музарт тобының ізбасарлары, Музарт Лайф топ мүшелері де отбасын құрмаған. Тіпті жүректерін жаулаған аруды да әлі кездестірмеген көрінеді. Айта кетейік, бұл топ құрамында 4 жігіт өнер көрсетеді. Олар Сұлтан Ахмет, Серікболсын Кішкенбаев, Нұрхат Сегізбай және Азиз Балтабекұлы. Шығармашылыққа білек сыбана кіріскен олар болашақ жарларын иманды, тәрбиелі болғанын қалайды. Жүрегім сен аңсаған, сағынып келем саған, қалауым сен болған соң, жаным ау көрем соған. Қыздардың назарында жүргендердің қатарында Әли Оқапов та бар. Ол дарынды әншілердің тізімінде ғана емес, сүр бойдақтар қатарына да ілінген. Әли 1991 жылы Алматы қаласында туған. Ол Күләш Байсейітова атындағы музыка мектебінің түлегі. Арулардың құлағына алтын сырға өнер иесінің әзірге жүрегі бос. Бойдақтардың көшін Қайрат Түнтеков те бастап тұр. 1986 жылы 14 ақпанда Шымкент қаласында дүниеге келген. Қайрат барша қазақстандықтарға таланттар шоу арқылы танылды. Бірнеше жыл сахнадан көрінбей, көрерменімен қайта қауышқан ол, жақында жаңа жобаға қатысып, бас жүлдені қанжығасына байлады. Осылайша тағы да сұлулардың жүрегін дүр сілкіндірді. Енді осы жылы сері отбасын құрады деген сенімдеміз. Бойымдағы жастық жалын бар кезде, алаңын тербетейік тек осы кеште, тоқтамасын қималама сен деші. Кел бірге бізбен, кел биле бізбен. Тоқтама, кел биле, кел биле, кел биле. Димаш Құдайбергенов, Артур Төлепов, Аян Өтепберген, Қуандық Рахым, Олжас Әлжанов, Иса Али Мұсаев сынды өнер иелері де бойдақтардың тізімінде. Ендеше қайсері осы жылда бірінші болып отбасын құрады. Аруларын кездестіре алмай жүрген жігіттерге шығармашылығына ғана емес, жеке өміріне де сәттілік тілейміз. Ұлжан Айнақұлова, Headliner.